алақай алақай сүйінші сүйінші аса жағымды жаңалық аса қуанышты хабар қытай компартиясы тығырыққа тіреліп тың шешім қабылдауға мәжбүр болды шыңжаңда қанды қырғын саясат жүргізген шыңжаңда геноцидтік саясат жүргізген шыңжаңда өзінің жетпіс жеті ата бабасының жерінде жасап жатқан қазақ ұйғыр қырғыз өзбек татар тәжікке қанды қырғын саясатты жүргізген қытай коммунисті чынчанго жұмыстан кетіпті оның орнына машиңрий деген келіпті анығында си цзиньпин бүкіл жұмыстың жоспаршысы ал тек шынчжэнгоның атқарушы екендігі екі бастан белгілі шынчанго бұдан ілгері си цзиньпиннен бұрын ху хузинтау заманда тибетті қынадай қырғандығын біз білеміз естеріңізде болса керек бұл қытай коммунистік партиясының қанышерлік саясаты еш қашан өзгерген жоқ бар болғаны біресе жұмсар, біресе қатайып біресе көмескі біресе ашық біресе сұрапыл біресе баяу өз жүргізіліп келіп отырды шенчанго тибетте қынадай қырғын саясат жүргізіп тибеттердің қанына екі қолы малынған кезде бүкіл батыс ақпарат шулады өкінішке орай қазақ тілді және орыс тілді ақпаратта бұл көп айтылған жоқ енді сол шенчжанго шыңжаңға келетіннен бұрын яғни ол шыңжаңға ауысады екен деп сыбыс шыға бастағаннан біздің дабыл қаққанымыз естеріңізде міне шыңжаңда үлкен қырғын болатын болды шыңжаңда геноцид болатын болды тибет асқан кашмир барған үнді пәкістан арқылы түркияға қашқан заман келетін болды қазақстан шақырғанда келмесең енді тау асып тас босып келесің қалың қазағым енді қазақстанға қарай қаш деп осы дабыл қаққанымыз естеріңізде болар енді осы чен қызметтен кетіпті кетіріп анығында бұл туралы біз WeChat сайттарындағы сыбыс хабарларға сенімсіздік танытып Ө, отырсақ енді қытайдың сина сайты яғни қытайша шинлаң сайты жазыптыян дейді міне он екінші айдың жиырма бесі күні шинхо агенттігінің хабары деп отыр енді бұл машинру дегені кім екен ә, бұл туралы ақпараттарды қарасаң ол кәдімгідей доктор доктор тәрбиелеуші ә, академик деген аттары бар екен енді білесіздер ол анау бесінші сынып қана бітіргеніменен си цзиньпиннің доктор деген аты бар масқара болып бастауш оқыған доктор деген аты бар болып тұрған бірақ бұл жерде бастысы бұл екі түрлі себептен бірі си цзиньпин мынау халықаралың қысымынан шыңжаң тауарларына шыңжаңда өндірілетін тауарға былтырдан бері санкция күшейді мына пекин олимпиадасына бойкот жариялау көбейді халықарада мынау қытайдың тынысы тарылды тауары тоқтады бүкіл кемесі теңіздің бетінде қаңтарлып тұр 90 пайыз кемесі қаңтарылып тұр ойлаңдар бүкіл дүние жүзін анау африка еуропа өкония азия елдері америка латын америкаға тауар таситын кемесінің тоқсан пайызы қаңтарылып тұр деген сөз қытайдан тауар сыртқа шықпайтын болды деген сөз ғой енді соның барлығы тұр міне орта шағын қалаларында үлкен қалаларында күнде ереуіл себебі бүкіл батыстың зауыттар шегініп шығып жатыр ал халық аш қалды айлық бере алмай отыр енді тек армияны ғана ұстап отыр ішкі қақтығыс күшейді си қарсы оның оң қолының өзі қарсы шыға бастады өткенде қытайдың ә, компартияның екі газет бір журналы анық мақала жазып дин дәріптеді неге си цзиньпин ә, Жаңзы мен жаңзымен тауды тастап өзім баудан кейінгі екінші адаммын деп мау заманындағы ә, солақай радикалды коммунистік социалистік бағытқа қарай ойысқысы келді демек бұның барлығы сол заманнан бері Дэн сәупин бері шетел көріп жақсы өмір көріп бала шағасын шетелде оқытып байып өнеркәсіппен өндіріспен байып ұрдап жырдап байып жеп байып ол ақшасын шетел асырып дамыған өркендеген еуропа мен американы жапон мен корейді көрген қытайдың коммунистері орта шағын буржуазиясы кәсіпкерлері енді мына сұмырай си цзиньпиннің мына солақай радикалдық саясатына олар ешқашан көнгісі келмейді жеп отырған нанынан тауып отырған табысынан айырғаннан кейін ол қытай көнбейді сол ішкі қақтығыс сыртқы қысым міне ә, әсіресе біздің қазақтардың міне дүние жүзінде қытайдың қылмысын ең алғаш рет ең көп дерекпен ең нақтылы дәлелді фактілерменен дәлелдеуіміз бүкіл қазақ халқының және осы қазақтар негіз еткен басқа халықтардың қытайдағы геноцидті видео фактілермен нақтылы дәлелдермен естіген аңыздармен ә, дәлелсіз өсектермен емес жылап отырып еңіреп отырып міне менің туысқаным өстіп қамалды міне мен аш жалаңаш қалдым міне менің күйеуім балам інім қарындасым туысым құдам жег жатым қамалды деп дүние жүзіне тоқтаусыз түрде әр жолы тың деректерді беріп отырдық тіпті ең соңғы деректерді міне нағыз ата төрт мың шақырым жол басып тавасып, тас басып арып ашып темір таяқтары тебендей темір етіктер болғанша табандарынан тозып жүріп міне туыстары қамалған қазақтардың үйін аралап жүріп міне соңғы жаңа деректерді дүниеге ағылшын тілінде жариялап жіберді бұның барлығы қытай міне лагерді жаптық ойбай бәрі оқу бітірді деген кезге тура келді пекиндегі олимпиадаға тура келді енді қытай міне ішкі өзінің қайшылығы шетелдің сыртқы қысымы халықаралық қысым жалпы осының бәрі шиеленісіп міне сыздауық болып жарылып сыртына шығып отыр бұл үлкен жеңіс бұл үлкен нәтиже қалың елім қазағым бұл қытайды күшті құдіретті қуатты ойбай қытай алып империя қытай қазақты елемейді ескермейді деген ол сөз мынау қазақстанда қытай диаспоралары ұйымдары қытайды құдіретті деп құдайдан құдіретті қылып көрсетіп бізді қытайдан қорқуға үгіттейді ол қытайдың идеологиясы біз қытайдан қорықпаймыз міне жеңдік қазақтың анау есте жоқ ескі заманнан келе жатқан аңыздарындағы айдаһар өте сол аңыздар қай аңызын қарасаң да бір айдаһар бар бір айда бір сұлу қызын жеп кететін Айдахар, салық алып кететін малын жеп кететін Айдахар туралы айтады сонда семсеріні серіп тұстап, Айдахардың аузынан кіріп құйрығынан шығып тіліп түсетін ертөстік туралы айтады сол қазақтың сол Айдахары осы қытай алман салық алғыш жерін жаулағыш ә, қызым баласын тартып алғыш осы Айдахар, сол қытайдың образы біздің ата бабамыздың қытаймен соғысқанына міне төрт бес жыл болды оған сол аңыздарымыздың өзі дәлел Ендіше ата жау қытайдың ә, міне кеңірдегіне ә, қылқан боп тұрдық ата жау қытайдың міне төбесінен демократиялы батыстың бүкіл адамзаттың ә, күшін пайдалана отырып төбесінен жай түсірдік Ендіше қазақ орныңнан тұр еңсеңді көтер тағы да сол қытайда қамал жатқан туысың болса осы орайда айтып қал бұрын тіке туысыңды тіке бала айтсаң енді жамағайыныңды жатыңды, құдаңның құдасын айт енді руласыңды жерлесіңді танысыңды білісіңді айт әйтеу өзің білетін қаймана қазақ болса сол қытайда нақақ қамалса құқы тапталса соны айт жеткіз ашық айтатының ашық айт ашық жариялаймыз жоқ қорқам десең құпия келіп үйде куәліктен өт ол сенің аты жөніңді жарияламаймыз сенің жасырын берген сұхбатыңды халықаралық саясатшыларға ғана береміз сондықтан барлық қазақ дәлел фактілерді айтып қалды мына үлкен жетістік үлкен жетістік ақ түйенің қарны жарылған үлкен жақсы жаңалық бұл бұл си әбден тығырыққа тірелген ішкі қайшылық сыртқы қысым осы бәрі айналып келіп үлкен тығырыққа тірелгендігінің белгісі ендігі екінші кезекте сол си цзиньпиннің өзі тоңқалаңасуы әбден мүмкін азуын айға білеген қытай империясы 1991 тоғыз жүз жылғы совет одағы империясынан күшті қуатты емес дәл қазіргі екі мың жиырма бірінші жылғы қытай 1991 тоғыз жүз жылғы совет одағынан қуатты емес ендеше қытай жеңе ма құдай жеңе ма деп сөзімізді аяқтаймыз күллі ғаламның жалғыз жаратушысы шексіз құдірет иесі құдай бәрінен күшті бәрінен алып құдайдың күшінде хикметінде шек жоқ бізді бұл дүниеге сынаққа жіберген құдай біздің ақиқатшыл шыншыл боламыз ба қорқақ үркек боламыз ба надан топас боламыз ба жоқ ілімді білімді болып құдайдың сынағына тура қарап сынақты дұрыс қабылдап дұрыс жауап жазамыз ба қарап отыр бұл да біздің қазаққа әрбір отбасыға берілген сынақ ендеше құдайдың емтиханын жақсы тапсырайық әділетшіл ақиқатшыл шыншыл турашыл болайық әр қазақ өзіңнің шамаң жеткенше осы күреске аттан кем дегенде қытайшыл сұмырайлардың оттаған былжыраған сөзіне наразылығыңды қарсылығыңды таныт қайсы күні үлкен әңгімені айттық лекциямызда тұр құдай барлық зұлымдықты ә, сынақ ретінде адамдарды сынайды зұлымдықпенен зұлымдықты көрген кезде бірінші қарекет екіншісі тіл үшіншісі дұға оған дәлел зұлымдық болып жатқанда адам алдымен қарекетмен қарсы тұру керек қаракетімен қарсы тұруға шамасы жетпесе тілімен қарсы тұру керек ал тілімен қарсы тұруға да шамасы жетпесе онда жүрегіңмен зұлымдықты жек көр құдайға жалбарын ол иманның ең әлсіз дейді біз енді ең әлсіз иманның өзіне бір орындайықшы алдымен сол зұлымдықты жек көрейік жүрегімізбен сосын құдайға жалбарынайық мына зұлымдықты тый біз әлсіз болып тұрмыз деп ол сол ең әлсіз иман ал жек көр деген не мынау қытайшыл сұмырайлар өсегін боратып қаралап жалалап отырғанда қарық болып қызық көріп ақындардың айтысын тыңдағандай иттің таласқанын тамашалағандай қошқардың сүзкенін тамашалағандай қарық болып отырма онда сен зұлымдықты жек көруші яғни ең әлсіз иманы бар зұлымдықты жек көрушінің өзіне жетпей қаласың сен соған қарсы тұр ти ей аузыңды жап де кем дегенде сосын құдайға жалбарын дереу отыра қалды мына зұлымдықты мына қаралаушы жалалаушы мына сұмырайдың іі ә, аузын құдай де төбесінен жай түсір деп құдайдан тіле соның өзі сенің ең әлсіз иманың бар екендігінің белгісі болады ал егер шамаң жетсе тіліңмен ти ол екінші деңгейдегі иманың бар екендігі ал тіпті мықты болсаң қараекетіңмен ти міне құдай сенің сол ниетіңді сынап отыр ғой құдай осы сынақты бізге салып қойып осы ауырлықты бізге салып қойып біздің ниетімізді сынап отыр міне қазір қазақ қоғамында анау осығанға дейін сенің жа, тамсан табынып келген бүкіл интеллигенциялыңның кім екені ашылып қалды осығанға дейін батыр болып халқым қазағым деген қалың қаңылтыр кеуделінің кім екендігі ашылып қалды саусақпен санарлық интеллигенциялы саусақпен санарлық азамат алдыға шықты демек қазақ халқы әбден тобырланып қара тобырланып рухы жәншылып намысы тапталып асылынан қаймағынан орыстың кезінде қытайдың қызыл коммунисті кезінде айырылып үркек жалтақ қорқақ болып біткен үркектікті жалтақтықты қорқақтықты ту қылып өзінің әлсіздігін нашарлығын жасырып жауып сөйтіп бір таңғажайып қауымға тобырға айналып қалғанбыз енді сол қазақты үгіттейік тәрбиелейік оятайық біз кешегі мықты қауымның бүгінгі ізбасар едік кешегі көктүріктің ғұнның сақтың үйсіннің кешегі алтын орданың мұрагері біз, -біз. осыншама жүн жүп, тозып тобырланып кетуіміздің себебі неден соның барлығы әр қазақ кеудеңді керіп шығып ақиқатшыл бол шыншыл бол сонда құдайдың мейірімі саған жауады құдайдың саған рақымы жауады сол кезде сен айдарыңнан желескен айбарыңнан айыққан мықты қауым болып шығасың әрбір жеке тұлға шыншыл болып мен мынауымды тастайын мен ана ниетімді дұрыстайын мына сумрайлар оттап мына зұлымдықтар мына қара күштер мыналар өстігенде мен қызық көріп ішімнен қарық болып күліп отырмайын мынау иттік екен мынау иттік екен мына ақты қаралап жатқанда мынау жалалап бәлелеп жатқанда мен бір адам ретінде кем дегенде осыны жүрегіммен жек көрейін мынаны сосын құдайға жалбарынайын әй құдай мынаны естідім мынаны көрдім енді осыны сен тоқтат деп құдайдан күш сұрап ақыл сұрап құдайдан медет сұра ең әлсіз иманы бар мұсылман болуға тырысып көр кем дегенде сосын ары қарай өзіңді тағы күшейт тіліңмен тий ортаға шық айт ей мынауың зұлымдық де анау қытайшылдарға қарсы тұр одан кейін қарекетке қарай көш сөйтіп мынау ұлт ретінде өз сапамызды өзіміз асырайық егер кімде кім оянбаса зұлымдыққа үнсіз көніп тұрса оны құдайдың атқаны атқан ол өзінің ұрпағынан баласынан көреді оған жақсылық та болмайды зұлымдыққа үнсіз көнушілер зұлымдықты жақтаушылар ішінен соған мәз болушылар тілектес ниеттес болушылар екі әлемде оңбайды міне үлкен нәтиже үлкен жеңіс бұл жеңістің басым бөлігі қазақ халқының күрескерлігіне тән бұл жеңіс бүкіл дүние әділетті күштердің осы қазақ халқының күресінен нәтижесінен берген арызынан бүкіл дүние қытай коммунизмінің қытай коммунистерінің адамзатқа қарсы қылмысы біліп көздері жетіп міне содан осы қыспақтан кейін осындай нәтиже туып отыр егер қазақтар дүниеге қытайдың қылмысын ашпағанда бұндай да болмас еді оян қазақ жеңіс біздікі күрес біздікі ақиқат біз жақта ендеше біз күресімізді бұдан ары үдетуге күшейтуге тиіспіз біздің көзқарасымыз екі бастан аян қытай коммунистері қазақтарды нақақ қамағанын тоқтатсын қытай коммунистері нақақ қамалған барлық қазақты жүз мыңдаған қазақты босатсын екі жақта шекараның екі жағында мұңлық зарлық болып бірін бірі көре алмай отырған туыстар бір бірін көрсін екіге айырылған отбасылардың басы қосылсын күйеуінен айырылған әйел бала шағасынан айырылған ерлі зайыпты бір бірін көріп қауышсын қытай коммунистері қазақтарға жасаған зұлымдығын тоқтатсын болды біздің басқа талабымыз жоқ ал егер қытай қазаққа зұлымдығын тоқтатпаса бізде күресімізді тоқтатпаймыз ал егер қытай тәубесіне келіп қазаққа тиіскені қате болғанын біліп жатқан жыланның құйрығын бекер басқанын біліп қателігін танып тоқтаса біз де ертесі ақ тоқтай қоямыз тоқтамаса өстіп төбесінен жай түсіргеніміз түсірген иә біз әлсізбіз бірақ біз қытайдың қылмысын бүкіл дүниежүзілік қауымдастыққа жеткіземіз бүкіл дүниежүзілік қауымдастықтың күші арқылы қытайдың төбесінен жай түсіреміз біздің талабымыз осы жақсы бауырлар осы сөзді таратыңыздар құрметпен серікжан біләшұлы америка құрама штаттарынан екі мың жиырма бірінші жыл желтоқсанның жиырма бесі таңғы сағат тоғыз жарым аман сау болыңыздар